Армысыздар, бұл асарқау бағдарламасы. Сіздермен Әйгерім Дауылбай. Алдағы 20 минутта азық түрік мәселесінің ең мәнісін мәлімдеп, астың дәмісін алдарыңызға тартамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Жыл сайынғы инвестициялық қоржыны 35 миллиард теңгеден асатын ірі қаржылық әріптес. Қазақстанның лизингтік қызметтер нарығындағы көшбасшы. Еліміздегі барлық ауыл шаруашылығы машиналарының жарысынан көп бөлігі қазагро қаржы арқылы келінген. Қазақстанда асыл тұқымды етті мал шаруашылығын дамытудың мемлекеттік бағдарламасының жетекші қатысушысы. Аграрлық сектордағы инвестициялық жобалардың негізгі қаржы операторы. Қазагро қаржы ел ауқымында ауыл мүддесінде. Бағдарламамыздың бас демеушісі Қазагро қаржы акционерлік қоғамы. Агроөнеркәсіптік кешен жобаларын қаржыландыру арқылы біз еліміздің азық түрік қауіпсіздігін қамтамасыз етеміз. Бүгінгі бағдарламада астықты өңдей білсең, ұн көбейер. Қауын-қарбызды қалай таңдайсыз? Қазалының сүті Қызылорданы қамтып отыр. Әні дәсем, дәмі де тәтті. Тарихшылардың болжамша астық өңдеудің ең алғашқы кезеңі осыдан 15 ғасыр бұрын пайда болған. Оған дейін дәнді бітеуде жеп келген адамзат баласы астықты тас диірмен арқылы ұнтақтауды үйренді. Осылайша астық өңдеп нан әзірлеу үрдісі заман алмасқан сайын жаңарып отырған. Ал солтүстік Қазақстан облысындағы алып диірменді нағыз осы заман кәсіпорын деуге әбден болады. Іргелі заман талабына сай диірмен кешені еліміздің солтүстігінде орналасқан. Тимирязев аудандағы қайнат серіктестігіне қарасты бұл элеватор 6 қабатты. Әр қабатында өнімділігі жоғары қондырғылар орнатылған. Мысалы, компьютеризация, транспортеризация, оларын бәрісінің де компьютерлерін өздері жапады. Кісілері просто бақы керек, көрі керек. Контрол жапы керек, мысалы. Элеватор орақ науқаны кезінде 100 мың тонна астық қабылдай алады. Бидай диірменге түсер алдында кептіріледі, тазартылады. Өңдеудің бірнеше кезеңінен өтеді. Кешеннің әр қабатында орналасқан арнайы қондырғылар бір-бірімен құбырлар арқылы байланысқан. Ауа қысымының көмегімен өнім кезең-кезеңмен қажетті секцияға түседі. Әр диірменде 18 қондырғы тұр. Әр қондырғының өз міндеті бар. Мысалы, біреу бидайды үгітіп жатса, екіншісі кебегінен тазартады. Енді бірі сұрыптайды. Бидай елегішке көтерілгенге дейін және бір қондырғы оны ұнға айналдыра бастайды. Дерменнен кейін ұн елегішке өтеді. Дайын өнім сапасы арта түсу үшін екі апта қоймада жатуы тиіс. Осылайша ұндағы гликовина мөлшері ұлғая түседі дейді мамандар. Себебі бұл көрсеткіш жоғары болған сайын өнімнің қамырлылығы да арта бермек. Ұндағы гликовина мөлшерінің көрсеткішін жоғарылатамыз. Сондай-ақ ұнның ақтығын 54-тен 58 пайызға дейін көтереміз. Бұл деген ең жоғарғы сұрыпты ұнның көрсеткіштері. Кәсіпорын ұнның кез келген сортын шығарады. Ал өндірістің 28 пайызын кебек өндірісі алады. Себебі бүгінде мал шаруашылығына ден қойған фермерлер қатары өсуде. Ал диірменде өңделген ұн осы Тимирязев ауданында облыс көлемінде сатылады. Дегенмен өнімнің қомақты бөлігі Ресей, Өзбекстан, Түркменстан және Тәжікстанға экспортталады. Орақ науқаны кезінде астық өткізушілер қатары көбейе түседі дейді диірменшілер. Сондықтан азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында кәсіпорын элеваторды кеңейтуді жоспарлап отыр. Біздің планымызда гена бар, 600 тонда дұрмар қой, басқа бір 600 тон гена ашамыз. Бұ жыл болмаса, о бір жыл иншалла бітіреміз. Бізде олажақ, опши 1200 тон олажақ объемы диірмені. Өндірушілердің тағы бір жоспары макарон шығаратын цех ашу. Себебі жоғары сапалы ұннан жасалған макарон өнімдері импорттық тауарлардан әлдеқайда дәмді әрі жұғымды. Бұл өндірісті ұлғайтуға ұмтылдыратын ең басты артықшылық. Тамақтану мәдениетін қатаң сақтайтын адамдардың өзі қауын-қарбызды көргенде әлсіздік танытады. Ал Рим императоры Клавдий Альбин таңғы асқа 10 қауынды бірақ жейтін қомағайлығымен тарихта қалған. Қазақ халқы да қауын-қарбызды тұтынудан ешкімге есе жібере қоймас. Ағзаға аса пайдалы бұл көкөністер жаздың күні дастарханнан түспейді. Алайда оны қалай таңдау керек? Келесі сюжетіміз дәл осы тақырыпқа арналады.
қауын қарбыз дегенде көз алдыңызға дәмі тілі ерер, жемістер келері анық. Жаз мезгілінде оны мен жас пен кәрінің бәрі бірдей шөл қандырады. Ал сіз қауын мен қарбыздың құрамында нендей заттар бар? Ол денсаулыққа пайдалы ма, зиян ба деген сауалдарға жауап іздеп көрдіңіз бе? Қауын мен қарбыз асқабақ тұқымдас жемістер. Қарбыз бір немесе көп жылдық болса, ал қауын бір жылдық шөптесін өсімдіктер қатарына жатады. Дүние жүзінде 500-ден аса асханалық қарбыз сорттары өсіріледі. Бұл жемістер аса пайдалы, әрі қымбат емес. Қазіргі бақшалық өнімдердің маусымы, ол өзінің құрамындағы микроэлементтер мен дәрумендердің мол болуымен ерекшеленеді. Мысалға айтар болсақ, құрамында С дәрумені және фолий қышқылы өте көбірек кездеседі. Ал минералдық элементтердің калий, магний, фосфор және тағы да басқалар. Иә, қауын қарбыздың пайдалы екенінде дау жоқ. Алайда қауынды қант диабеті бар адамдарға өте сирек жеу керек. Тіпті мүлде тұтынбаса да болады. Себебі бұл жемістің құрамында қант мөлшері жоғары, ал қарбыздың жөні бір бөлек. Жоғарда аталған дәрумендер мен микроэлементтердің барлығы көбінесе мынау атеросклероз кезінде, жүрек қан тамыр аурулары кезінде, сонымен қатар жаңа холестериннің деңгейін төмендетуге көп көмегін тигізіп жатады. Және де қазіргі жаңағы ыстықты басуға, кішкене шаршағанды басады. 2012 жылы елімізде қауын мен қарбыз 81756 гектар жерге егілген. Одан алынған өнім 1,650,000 тонна. Оның 817,000 тоннасы қарбыз болса, қалғаны қауынның үлесінде. Алайда мұндай көрсеткіштерге қарамастан, өткен жылы 50,000 тоннаға жуық қауын қарбызды сырттан сатып алыптық. Импорттың басым бөлігі Қырғыз елінен келген. Ал тұтынушыларымыз отандық өнімен шетелдің қауын қарбызын айыра алар ма екен? Біздің қауынды импорттық келген қауынды түріне қарап ажырата алмаймын. Дәміне қарап ажырата аламын. Бізге шындығын айтқанда тәттіреу болады. Біздің Қазақстанның қарбыздары тазына күннің нұрын алып өседі. Дәмі бойынша айырмашылықтар болады. Біздің нелер тәтті болады қарбыздар. Таза күннің нұрын алып өскен соң. Мамандар ең дәмді қарбыздың салмағы 5-7 келден аспау керек дейді. Яғни осы мөлшерге жеткенде ол нағыз шырынды болады. Ал қатты піскен қауынды тұтыну асқазан мен ішек жолдарына зақым келтіру мүмкін. Қалай десек те, қауын қарбыздың ең дәмдісін татушылар біледі. Егер піспегендер көк деп қорқытады. Содан кейін мынандай піскен қарбыздардың мына жері бар ғой, таза піссе, мына жер бетін шұқыр болып ішке кіріп тұрады да. Ал егер піспеген болса, мынандай мына жер бар ғой, мына жер, мына бет дөң болып тұрады. Бақшалық жемістерді тек балғын күйінде ғана тұтынбай, оны қысқа уақытқа тосап немесе нәрсе ретінде консервілеп қоюға болатынын ұмытпаңыз. Бүгінгі кеңестер сіздерге пайдалы болды деп сенеміз. Астарыңыз дәмді болсын. Сүтті мал өсіру тәуекелі басым сала. Өйткені шикізат бірден өңдеуге кетпесе, есіл еңбек еш болады. Сондықтан ірі шаруашылықтар сүт өңдейтін кәсіпорындарды өз іргесінен тұрғызуға мүдделі. Қызылорда облысының Қазалы ауданындағы серіктестік бұл мәселенің бәрін әлдеқашан бірізге түсірген. Бірақ өңделген дайын өнімдері әзірге тек өңір жұртшылығына ғана тарап отыр. Мұның себебін тілшіміз тарқатсын. Рыза сүт тауарлы сүт кешен желісін құру және дамытудың инвестициялық жобасына сай тұлғаланған серіктестік. Сүтті мал өсіру аясында 2010 жылы жүзеге асқан жобаға Қазагро қаржы мекемесі қолдау көрсеткен. Құны 1 миллиард теңгеге жете қабыл. Ал бүгінде бұл ең заманауи өңдеуші кәсіпорынның бірі. Біздің жаңа сүт өңдейтін сүт зауыты жоқ Қызылорда облысында. Біз қазір осы облыс бойынша жаңғыз осы завод. Оның да ішіндегі құрал жабдықтарының барлығы қазіргі нарыққа бәсекелестікке төтеп бере алатындай сапалы өнім шығара алатындай барлығы да Еуропадан алынған, Италиядан, Франциядан, Германиядан. Оның ішінде де бұрынғы біздің Есенгінің төңірегінде шығатын құрал жабдықтан ештеңе жоқ. Зауыттың басты ерекшелігі сүт әр фермеден жиналғанша ұзақ уақыт сақталып тұрмайды. Шикізат серіктестікке тиесілі іргедегі тауарлы сүт фермасынан күнбе-күн жеткізіледі. Сол себепті әркез балғын күйінде. Сүт өңдеудегі барлық үдеріс дәл осы жерден басталады. Шикізат мына қондырғының көмегімен қажетті майлыққа бөлініп, құрамы біртектеніп, бір сағатта 5000 тонна сүт пісіріліп шығарылады. Сол себепті
Бұл сүт пісіру аппараты сүт зауытының жүрегі саналады. Кешеннің қарымы тәулігіне 30 тонна сүт өңдеуге қауқарлы. Алайда оған шикізат жетіспейді. Сол себепті мұнда күніне 12-13 тонна сүт өңделіп, одан сүт, айран, ірімшік, құрт, қаймақ сынды 5 түрлі өнім шығуда. Ал оның ішінде айран ең өтімді өнім екен. Күніге 5 литрге дейін айран шығарып тұрмыз, 5 тоннаға дейін. Бірақ әлде де қамтамасыз ете алмай тұрмыз. Астанада ең ерекшелігі Қызылорда қаласының өзіне жеткізіп беруге аз болды. Бізде сұраныс көп, қосымша арнаулы танктер жеткізіліп, айранның көлемін көбейтіп жатырмыз. Бүгінде зауыт өнімі Қызылорданың барлық өңірімен бірге батыс облыстарға да тарауда. Тіпті таяу болашақта басқа аймақтарға да жөнелту көзделген. Бұл сапалы азықтың сұраныстан түспейтіні дәлел. Себебі өнім консервантанада табиғи таза. Дайын өнімдерде біз енді микробиологиялық несіне көп көңіл бөлеміз. Қалай жуылады, қалай тазаланады, бәріне қарап отырамыз. Біз лабораторияда тексеріп отырамыз. Жаңағы не дейді ғой, шайынды дейді, бізде сыңып дейді, соны алып отырамыз апта сайын. Балалардың қолынан анализ аламыз. Енді барлық жаңағы сүт өнімдеріне қажетті барлық параметрлерді сақтап отырамыз. Зауыт тәулігіне 30 тонна сүт өңдейтін толық қуатына шығу үшін қазалық серіктестік енді тауарлы сүт фермасының екінші кезеңіне көшпек. Бірегей жобаның бірінші кезеңінде 660 бас сауын сиыр сауылса, енді екінші кезеңде сауын сиырдың саны 1200-ге жетеді. Бүгінде кешен Қызылорда облысы халқының сүт өнімі деген сұранысының 5% өтсе, екінші кезең іске қосылғанда 9% жабады деп күтілуде. Әрі сол кезде өнім түрде әжептеуір көбейеді. Тұтынушылар енді балмұздақ, йогурт, брынза және биостың дәмін татпақ. Ал бұл межелі міндет тауарлы сүт фермасының екінші кезең іске қосылғанда, яғни 2014 жылы орындылады. Сахна жұлдыздарын тек сырттан, яғни мейрамханадан ғана тамақтанады деп ойлайтындар көп. Бір есептен бұл пікірдің жаны да бар. Себебі өнер адамдарының тірлігі үнемі түзбен байланысты. Бірақ соған қарамастан өз ошағында піскен тағамды бәрінен артық санайтын әншілер де кездеседі. Солардың бірі Жеңіс Ысқақова ханым. Мен арайлы шуақ боп шашылғанмын. Мен жолдызбын. Жеңіс ханым, бағдарламамызға қош келдіңіз. Қандай тағам әзірлеп беріңіз? Енді бүгін мен сізге мексикалық салат жасап беремін. Өзі әрі жеңіл, әрі пайдалы. Керемет, онда не қосылады? Бұл салаттар көбінесе көкөністен жасалынады. Мінекей қарап тұрсаңыз, салат жапырақтарының міне көгі, қызылы және айсберг жапырағы. Сосын қызанақ, қияр, мінекей тауықтың жұмсақ етін грильге әдемілеп тұрып пісірілген. Сосын кептірілген нан, қара бұрыш, майонез және тұздалған қиярдың суы, сосын бальзам иісті сірке су. Бірінші мына қиярдан бастап тураймыз. Мен де сізге жәрдемдесе берейін онда. Мен екеулеп тез пісіреміз. Жарайды. Қияр терап турап болсаңыз, егер мана ыдысқа қиярларды салайық. Жарайды. Салсақ салайық. Енді қызанақты бөлеміз. Ендігі кезекте бізде тауықтың еті, жаңа айттым ғой, грильде әдемілеп пісірілген мінекей. Осыны әпедемі қылып қазір кесеміз. Жұқа қылып. Жұқа қылып, көзге түсетін де, ұзындау қылып, өзім сияқты. Өзіңіз ас үйге қалайсыз, үйде тағам әзірлейсіз бе? Әзірлегенде қандай. Мен ас, менің үйдегі ең жақсы көретін бөлмем ас бөлмесі. Қолым қалт етсе, қазақша айтқанда, бірдеңе пісіргім келіп тұрады. Мен жаңағы бәліш жасаған жақсы көремін, бұндай жаңағы бауырсақ, нан, тапа нан деп сондай жақсы көремін пісіргенді. Қалай
Енді тауықты турап болдыңыз. Ол түлкен емес пе? Жоқ, осы жақсы сияқты. Онда сала берейік. Ал енді мына салат жапырақтарын кеспейміз, бұны үзіп-үзіп тастаймыз. Енді сіз маған көмектесіп жіберіңіз, сіз көгін үзіңіз, мен мына қызылдарын үзейін. Әр қазақ өзінің ұлттық тағамын жақсы көреді. Ал басқа ұлттың тағамынан қайсысы ұнайды сізге? Енді мен өнебе айтып жүрем, дәмді тағамдардың бәрін ұнайды деп. Бірақ маған өзіме былай ұнайтыны дімляма деген өзбектің тағамы, украиндардың борщы да ұнайды. Енді дәмді шыққан тағамның бәрі ұнайды. Ал әйгерім мен мына айсберг салатын тұрғанша, сіз маған мына соус жасаңыз, мына бұрышта майонез және де тұздалған қиярдың суын араластырып соус жасай беріңіз, қазір үстіне қиямыз. Енді қытырлақ нанды да салатын боламыз. Қытырлақ нан саламыз. Енді мына жасаған соусыңызды осының үстіне әдемілеп құйып шығыңыз. Онда араластырамыз, е? Әдемілеп тұрып араластырасыз. Араластырып болдым. Араластырып болсаңыз, енді мынадай ыдыс бар бізде. Бұл ыдыс мынандай. Бұл өте керемет ыдыс, қолдан жасаған. Бұл кәдімгі тандыр нанды тәрелкенің формасында етіп жасаған. Осы ыдысқа біз қазір салатымызды саламыз. Енді бізде әйгерім не қалды? Мына бальзам иісті сірке су қалды. Осыменен осы сірке суды үстінен құямыз. Әдемілеп, әшекейлеп. Қымбатты көрермендер, біздің мексикалық салатымыз дайын болды. Мен ойлайым, әрбір жанұяның анасы осындай салатпенен өзінің жақындарын және де қонақтарын қуантуға болады деп. Астарыңыз дәмді болсын. Асарқаудың ас үйінде сіздерге дәм әзірлеп көрсеткен әнші Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Жеңіс Ысқақова. Енді біздің көрермендерімізге бір әніңізді орындап берсеңіз. Есіме сала, менің бір жақсы тылсым сезім деген бір әпедем әнім бар еді. Сол қазір есіме келіп тұр. Көз ілмей түнде, ойлаймын күнде, жүрсек деп бірге, құпырған көлге, ұқсап екеуміз. Ұқсап екеуміз. Бағдарламамыздың бас демеушісі Қазагро Қаржы акционерлік қоғамы. Агроөнеркәсіптік кешен жобаларын қаржыландыру арқылы біз еліміздің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етеміз. Сіздер Асарқау бағдарламасын көрдіңіздер. Студияда болған Әйгерім Дауылбай. Айтпағымыз осымен тәмәм. Келесі Асарқауда кездескенше дастархандарыңыздан дәм үзірмесін. Жыл сайынғы инвестициялық қоржыны 35 миллиард теңгеден асатын ірі қаржылық әріптес. Қазақстанның лизингтік қызметтер нарығындағы көшбасшы. Еліміздегі барлық ауыл шаруашылығы машиналарының жартысынан көп бөлігі Қазагро Қаржы арқылы әкелінген. Қазақстанда асыл тұқымды етті мал шаруашылығын дамытудың мемлекеттік бағдарламасының жетекші қатысушысы. Аграрлық сектордағы инвестициялық жобалардың негізгі қаржы операторы Қазагро Қаржы. Ел ауқымында, ауыл мүддесінде.